Газ шашып дәніккен бұзақыда дамыл жоқ. 41 жастағы Шахтинс тұрғыны тағы да жұртты дүрліктіруде. Бұл жолы ол газ балонын автобуста қолданып, салдарынан 10 жасар баланың көз жанарын күйік шалған. Толығырақ келесі сюжетте. Біз оны дайындадық, оның арманы олимпиадалық чемпион атану, сондықтан мына көз қабағы күйігінің қаншалықты күрделі екенін білуіміз керек. Егер салдар ауыр болса, бала өз арманынан бас тартуға мәжбүр болады. Алена Чернова Шахтинск қаласында оқытушы. Кеше ол өзінің 10 жасар қызымен автобус жолаушыларына газ баллон шашқан адамға тап болды. Оқиға Шахтинскіден Қарағандыға жол тартқан 121-ші автобуста орын алған. Ер адам алдымен кондуктор мен жүргізушіге, кейін жолаушыларға да кедергі келтіре бастады. Нәтижесінде оны 45-ші квартал аялдамасынан түсіріп тастап, соңы мынадай жағдаймен аяқталған. Түріп үлгерілгеннің бар осы, ол бір күшті үш рет қолданды. Газ баллоны бар ер адам Шахтинск тұрғындарына бұрыннан белгілі. Ол иттерге қарсы бұрыш шашыратқышпен жалғыз жүрген әйелдерге бас салатын әдетімен танымал. Атышулы ер адам тек газ баллонымен ғана шектелгендіктен зардап шегушілер полицияға бармаған, ал жақында қарағандылықтардан да шағымдар түсе бастады. Бұзақы қала ортасындағы супермаркет сатушылары мен күзетшілеріне шабуыл жасап, уытты газды автобус жүргізушісіне де қарсы қолданған. Осы күнге дейін оған біраз арыз жазылды, ал зардап тартқандар дәрігерлерге жүгінген. Ер адам бірнеше құқық қорғау органдарының қолына берілді. Алайда зардап шеккендердің айтуынша, ол психикалық ауытқуларына байланысты босатылған. Ал полицияның сөзінше, ер адамға ұсақ бұзақылық үшін айыппұл салынып қана қоймай, әкімшілік қамауға алу шарасы қолданылды. Балондағы ұлы зат автобусқа шашырады. Біз алдыңғы орында отырдық. Сол кезде балаға да тиіп кетті. Автобустағы барлық жолаушылар далаға шығып тұншыға бастады. Түсіріп үлгергеніміз өте аз. Адамдар өздерін нашар сезініп, кондуктор бізге және жүргізушіге 2 литрлық бөтелкелермен су алып шықты. Автобустағы оқиғадан кейін балаға оңалту шаралары қажет. Алена Чернова кеше Михайловканың, ал бүгін Шахтинскінің полиция бөліміне арыз жазды. Оның айтуынша ер адам тіркеуде жоқ, бірақ баланың анасы ер адамды мәжбүрлі түрде медициналық мекемеге қамауды соңына дейін талап етпек. Ал егер ол граната не пышақпен жүре бастаса ше, кешкі уақытта ешкімді тексеріп жатпайды ғой. Бұл тағы қандай жағдайға алып келерін кім білмек? Бұны жазасыз қалдыруға болмайды. Ер адам ұсталып, бүгін полиция бөлімінде болды. Онда оны мәжбүрлеп емдеуге келісім бермеген туысы да шақырылған. Шу шығарған ер адамның тағдырын енді сот шешпек. 40 жастағы Шахтинск қаласы тұрғынның тарапынан жасалған бұзақылық фактісі полицияда тіркелді. Қазіргі уақытта процессуалдық шешім қабылдау үшін сотқа жолданды. Айта кету керек, аталған азамат бұрын осындай бұзақылық жасағаны үшін бірнеше рет полицияға ұсталып, оған қатысты әкімшілік хаттамалар толтырылған болатын. Қазіргі уақытта оны мәжбүрлі түрде емдеу сұрақтары шешілуде. Ағыным Затаева, Оксана Митюхина, Наталья Заяц, 5-ші арна.